Ағылшын тілінің 24-ші сабағы. Біз алдыңғы сабақтарда ағылшын тілінде simple, continuous, perfect және perfect continuous етістік түрлері болатынын білдік, және оның осы шақтағы, өткен шақтағы және келер шақтағы барлық түрімен танысып шықтық. Осы сабақта осы етістіктерді қайталау мақсатында мынандай етістіктер негізінде әр етістікті қалай жасайтынын үйренетін боламыз. Сонымен бастадық. Мысалы, мына read және play деген етістікті алайық. Read деген оқу деп аударылады, ал play деген ойнау деп аударылады. Сонымен мына simple етістік түрінде, яғни қарапайым етістік түрінде сөйлем жасайық. Мысалы, I read a book every day. Мен күнде кітап оқимын. Келесі сөйлем, we play tennis outside. Біз теннисті сыртта ойнаймыз. Яғни бар болғаны етістікті есімдіктің жанына қойса болғаны сөйлем жасалынады, және қарапайым сөйлем жасалынады. Мен оқимын, сен оқисың, біз ойнаймыз, олар ойнайды, ол ойнайды деп сөйлемдерді жасаймыз. Енді осы simple етістік түрінің өткен шақтағы түрі қалай болады? Яғни мен оқыдым, біз ойнадық деп ағылшын тілінде қалай жасайды? Ол мынаған байланысты, ағылшын тілінде етістік өткен шаққа алмасуына байланысты дұрыс және дұрыс емес етістік болып бөлінеді. Дұрыс етістік, мысалы play етістігі, бұл етістікке ed жалғауын жалғаса болғаны сөйлем сөз өткен шаққа алмасады. Ал read етістігі дұрыс емес етістік. Бұған біз ed жалғауын жалғай алмаймыз. Бұл етістік немесе басқа сөзге ауысады, болмаса айтылу өзгереді. Мысалы, read етістігі кезінде мұнда read болып оқылмайды, айтылу өзгереді, I read болады. Мысалы, I read a book yesterday. Мен кеше кітап оқыдым. We played tennis a month ago. Біз теннисті бір ай бұрын ойнадық деп сөйлемдерді жасаймыз. Келесі, осы simple етістік түрінің келер шақтағы түрі қалай болады? Келер шақтағы етістікті жасау өте оңай. Бар болғаны will деген сөзді негізгі етістіктің алдына қойсақ болғаны сөйлем келер шаққа ауысады. Мысалы, I will read a book tomorrow. Мен ертең кітап оқимын. We will play tennis together. Окей? Біз бірге теннис ойнаймыз. Солай ма? Солай ғой, жарай ма деген сөз. Енді келесі continuous етістік түрімен танысайық. Бұл етістіктің аудармасы созылмалы дегенді білдіреді. Мысалы, мына сөйлемдерге қарап көрейік. I am reading a book. Мен кітап оқып жатырмын. We are playing tennis. Come and join us. Біз теннис ойнап жатырмыз. Кел, бізге қосыл деген сөйлем. Яғни simple-дан қазақша тілде айырмашылығы бар. Мұнда мен оқимын, біз ойнаймыз болса, мұнда созылмалы етістік түрі. Мен оқып жатырмын, біз ойнап жатырмыз деген сөйлем. Бұл қалай жасалынады? Бар болғаны мына есімдіктерге be деген етістік жіктеледі. Be етістігі біз алдыңғы сабақтарда үйрендік. I, we, you, he, she, it сияқты есімдіктермен жіктелген кезде басқа сөзге ауысатын етістік түрі. Мысалы, I мен I am болады. We мен we are. He, she, it пен is болып өзгереді. You мен you are болады. Осы be етістігін жіктейміз, сосын негізгі етістікті жазамыз, сосын ing деген жалғауды жалғаймыз. Мұнда да негізгі етістік және ing деген жалғау. Сол кезде сөйлем мен кітап оқып жатырмын, біз теннис ойнап жатырмыз деген сөйлемге ауысады. Енді осы continuous етістік түрінің өткен шақтағы түрі қалай болады? Өткен шаққа алмасу өте оңай. Бар болғаны мына be деген етістікті өткен шаққа алмастыру керек. Негізгі етістік өзгермейді, тек be етістігін алмастыру керек болады. Be етістігі өткен шаққа алмасқанда бұл дұрыс емес етістік was немесе were болып өзгереді. Мысалы, I was және негізгі етістік ing жалғауы. Мына негізгі етістік өзгеріп тұрған жоқ. I was reading a book. Мысалы, when you came home, I was reading a book. Сен үйге келген кезде мен кітап оқып жатыр едім. Яғни кітап оқып жатырмын емес, мында кітап оқып жатырмын деген сөйлем болса, өткен шақта кітап оқып жатыр едім. Мысалы, we were playing tennis this time yesterday. Біз кеше осы уақытта теннис ойнап жатыр едік. Мынаны жасап жатыр едім, сен мынаны жасап жатыр едің, біз мынаны жасап жатыр едік
деген сөйлемдерді жасау үшін міне созылмалы етістіктің өткен шақтағы түрін пайдаланамыз. Ал енді келе шақта қалай болады? Жаңағы be етістігі, сосын мына негізгі етістік ing жалғауы және will деген сөз мына be деген етістіктің алдына қойылады. Мысалы, I will be reading a book when you come. Сен келген кезде мен кітап оқып жатқан боламын. At 6 o'clock we will be playing tennis. Сағат, мысалы, ертең 6-да біз теннис ойнап жатқан боламыз. Яғни, міне осы шақта мен кітап оқып жатырмын, мен кітап оқып жатқан едім, ал келе шақта мен кітап оқып жатқан боламын. Дәл солай мына сөйлемді жасайық. Біз теннис ойнап жатырмыз, біз теннис ойнап жатыр едік, және біз теннис ойнап жатқан боламыз деген сөйлем. Ағылшын тіліндегі келесі етістік түрі perfect. Perfect деген аяқталған дегенді білдіреді. Мысалы, I've just read this book. Немесе we have played tennis. Бұлар қалай жасалынады? Have деген етістік көмекке келеді. I мен бірге мында қысқартылған түрі, негізі қысқартпайды жасауға болады. I have. I, we есімдіктің жанына have етістігін қоямыз. Яғни бұл жерде ол көмекші етістік рөлін атқарады. Сосын мына негізгі етістікті жазамыз. Және негізгі етістік егер дұрыс етістік болса, ол ed жалғау арқылы жасалынады. Ал енді бұрыс етістік, яғни дұрыс емес етістік болса, онда мына дұрыс емес етістіктердің өзінің тізімі бар. Өткен шақта қалай жасалынады, және мынандай perfect сөйлемдері кезінде үшінші форманы алады. Мысалы, read етістігі өткен шақта read болса, үшінші формасында да read болады, яғни өзгермейді. Немесе басқа да етістіктерді алсақ, мысалы see, көру деген етістікті алсақ, өткен шақта saw болып өзгерсе, мына perfectпен бірге жасалған кезде seen болып өзгереді. Мысалы, мында түсінікті болу үшін жазайын. See деген, көру деген етістік өткен шақта saw болады. Яғни, мына өткен шақта saw деп айтамыз, мен көрдім. Ал енді I have seen, мен сені көрдім деп айтатын болсақ, міне seen деген үшінші формасы болады. Яғни, кез келген дұрыс емес етістіктің үш формасы болады. Екіншісі мына өткен шақта пайдаланылса, үшіншісі perfect етістік кезінде have-тан кейін пайдаланылады. Сонымен бұл сөйлемдердің мына алдыңғы сөйлемдерден аудармалық жағынан айырмашылығы қандай? Мысалы, I have just read this book. Мен жаңа ғана кітапты оқып шықтым. Немесе кітапты оқып бітірдім деген сөйлем. Мысалы, we have played tennis. Мына сөйлем екі-үш мағына беруі мүмкін. Сөйлемнің мағынасына қарай. Мен теннис ойнап көрдім. Немесе мен теннис ойнап болдым деген сөйлемді білдіруі мүмкін. Өткен шақта бұл сөйлем қалай болады? Өткен шаққа бұны алмастыру өте оңай. Бар болғанына have деген етістікті өткен шаққа алмастырамыз. Have етістігі өткен шаққа алмасқанда had болады. Мысалы, when you arrived, I had read this book. Сен келген кезде мен кітапты оқып бітірген болатынмын. Мен кітапты оқып шыққан болатынмын. Мына жерде де we had played tennis when you came. Сен келген кезде біз теннисті ойнап көрген болатынбыз, немесе біз теннисті ойнап болған болатынбыз, ойнап бітірген болатынбыз деген сөйлемді білдіреді. Мында future perfect, яғни келе шақтағы түрі қалай болады? I will have read this book when you arrive. We will have played tennis by the time you come to school. Жасалыну өте оңай. Бар болғаны мына have read, have played деген сөздің алдына will деген сөз қойылады. Мына келе шақтағы сөйлемдердің барлығы will сөзі арқылы жүзеге асады. Мысалы, сен келетін кезде, сен келген кезде мен мына кітапты оқып шыққан боламын, мына кітапты бітірген боламын деген сөйлем. We will have played tennis by the time you come to school. Сен мектепке келген уақытқа қарай біз теннисті ойнап бітірген боламыз, ойнап тастаған боламыз, ойнап көрген боламыз деген мағынаны білдіреді. Яғни мыналардан айырмашылығы өте оңай. Міне, қарап шығайық. Мен кітап оқимын, мен кітап оқып жатырмын, мен кітапты оқып болдым, кітапты оқып шықтым деген сөйлем. Келе шақта мен кітапты ертең оқимын. Сен келген кезде мен кітап оқып жатқан боламын. Сен келген кезде мен кітапты оқып бітірген боламын.
оқып шыққан боламын деген сөйлем. Ал мына өткен шақта қалай болады? Мен кітапты оқыдым. Мында мен кітапты оқып жатқан едім. Мен кітапты оқып жатыр едім. Ал мында сен келген кезде мен кітапты оқып бітірген болатынмын деген сөйлем. Енді келесі етістік түрі perfect continuous. Perfect continuous деген мына perfect пен continuous'тың біріккен түрі. Ол қалай жасалынады? Мында been деген сөзді жазайық. Have етістігін қалдырамыз және be деген етістік үшінші формасында been болады. I have been дейміз міндетті түрде. Сосын барып негізгі етістікке ing жалғауын жалғаймыз. Яғни continuous деп атайтындай мынаған ұқсайды және міне perfectқа да ұқсайды. Үшінші формасы бар. I have been reading this book since last week. Мен кешегі аптадан бері мына кітапты оқып келемін. Мына кітапты оқып жүрмін деген сөйлем. We have been playing tennis for hours. Біз сағаттар бойына теннис ойнап жүрміз. Теннис ойнап келеміз немесе теннис ойнап жүрміз деген сөйлем. Мында біз теннис ойнап жатырмыз деген сөйлем болса, мында біз сағаттар бойына ойнап жүрміз. Бұл present perfect continuous кезінде сөйлемдер көбінде мына since немесе for деген сөзбен жасалынады. Since деген кешегі аптадан бері деген сөйлем сөз, ал for деген бойына, сағаттар бойына деген сөз. Мысалы, өткен шақта қарайық. I had been reading this book, so I was tired. Мен мына кітапты оқып жүрген болатымын, сондықтан мен шаршаған едім. We had been playing tennis for hours when you called us. Сен бізге қоңырау шалғанда, біз теннис ойнап жүрген болатынбыз. Ал келер шақта қалай болады? I will have been reading this book. Мен осы кітапты оқып жүрген боламын. I will have been playing tennis for 3 hours by 6 o'clock. Ертең сағат мысалы 6-ға қарай біз теннисті 3 сағаттар бойына ойнап жүрген боламыз деген сөйлем. Және ең қызығы жалпы simple continuous perfect және perfect continuous етістік түрлерінің қазақша барлық етістіктің аудармасы бар. Яғни мында мен кітап оқимын, мынау мен кітап оқып жатырмын, мынау мен кітап оқып болдым, ал мына сөйлем мен кітап оқып жүрмін немесе оқып келемін деген сөйлем. Мында өткен шақтада мен кітап оқыдым, мен кітап оқып жатыр едім, мен кітап оқып тастаған болатынмын, оқып шыққан болатынмын. Мында мен кітапты оқып жүрген болатынмын деген сөйлем. Ал мында келер шақта мен кітап ертең оқимын, мен кітап оқып жатқан боламын, мен сен келген кезде мен кітапты оқып шыққан боламын, мына кітапты оқып жүрген боламын деген сөйлем. Сонымен біз осы сабақта кез келген етістікті simple, continuous, perfect және perfect continuous етістік түрінде қойып пайдалануды үйрендік.